күн, достар! Жамырдан сұндаланы сынай. Осы бір сәт маған ерекше ұнайды. Сен одан да ана кемпір осаққа қарасаңшы. Кемпір қосақ атауы қайдан шыққанын білесің бе? Жоқ, осы уақытқа дейін мән бермеппін. Әже, мен естіген бір аңызға әңгімемді айтып берейін. Баяғыда бір мыстан кемпір болды. Он қызыл, жасыл, сары түсті қойлар болды. Мыстан кемпір өзін түрлі түсті қойларын жамбырдан сын қосақтап сауады екен. Міне, осындайда қызық бар. Я, өте қызық екен. Ал мен кемпір қосақты жасауды ең жылдам тәсілін білем. Міне, мынау дистан күн сәулесі түсу бұрышын былай өзгерту арқылы кемпір қосақты қолдан жасауға болады. Қызық екен. Ендеше кезекті бейне сюжетке назар аударайық. Кемпір қосақ жарықтың сынынан пайда болады екен. Ол аспанның бір жағында торлаған бұлттың жаңбыр жауып қарсы бетінде жарқырап күн шыққанда көрінеді. Оның барлық түстерінің айқын көрінуі жаңбыр тамшылардың көлеміне тікелей байланысты екен. Кейде алғашқы кемпір қосақпен бірге екінші кемпір қосақ қабаттаса көрінеді. Оны қос кемпір қосақ деп атайды. Қос кемпір қосақ күн сәулесі су тамшысына белгілі бұрыш жасай, екі рет шағылысуынан түзіледі. Негізі қыстың күні күн бізге жақын болады. Бірақ жерді жылытпайды. Бұл да үлкен құбылыс. Ал күн алыстаған сайын жерді қатты жылытады. Содан күн алыстап, ұзарды деп айтады қазақта бізде. Ұзарған кезде, көктем кезінде жерді жылытып, жердің барлығы жасыл жерекке айналып, әдемі болған кезде бір жаңбыр сұраймыз. Той жаңбыр жауса екен, мына көк көтерілетін деп. Сол кезде жауған жаңбырдан кейін пайда болатын құбылысты кемпір қосақ дейді. Енді ол кемпір қосақты егер күн биікте тұрса, көру мүмкін емес. Күн төмен тұрған жағдайда жаңбыр біткеннен кейін күнді қараған кезде күннің бетіндегі бірнеше сәуле күлгін сәулелер. Жасыл, көк, қызыл, спектр деп айтады. Соның барлық түсі көрінеді. Ол күн төмен тұрған кезде. Біздің бойымызға келетіндей күн мінекей жанымда деп айтамыз ғой сол кезде. Ал күн аспанға қараған кезде онда кемпір қосақты көру мүмкін емес. Енді оны ойын баласы тағы қайдан көре алады? Ол қызықты нәрсе өзі балалар сабын салғыш ойнайды ғой. Соны үрген кезде күнге қарап үрсе сол кезде сол спектрлерді көре алады. Тарихта ең ұзақ уақытқа созылған кемпір қосақ 2017 жылдың соңында Тайванда көрінген. Таңғы 7-ден 4-ке дейін 9 сағат тұрақтаған бұл кемпір қосақ әлемдік рекордты жаңартты. Бұған дейін 1994 жылы 14 наурызда Ұлыбританияның Йоркшир қаласында бұл құбылыс 6 сағатқа созылған еді. Кемпір қосақтың толық сырын алға шашып, механизмін түсіндірген ағылшын физигі әрі астрономы Исаак Ньютон тымбай түрлі зерттеу жүргізген ол, жай ақ түстің өзі кемпір қосақ түстерінің қосындыларына құралғанын анықтады. Сондай ақ кейбір ғалымдар кемпір қосақ 6 түстен құралады деп жүргенде, тағы бір түс, яғни көк түс барын дәлелдеп жетіге толықтырды. Кемпір қосақта неше түрлі әдемі түстер болады ғой. Оны көріп тұрып балалар әрине шаттанып қарағанда күлімсіріп ол жаңбырдан кейін әдемі кемпір қосақ шығып, жаңбыр тоқтап, күннің көзі шығып, баланың көңілі шаттанып, сондай бір әдемі әсер алады. Егер де көңіл күйіңіз нашар болып, бір ірге ренжіп, жүйкеңіз құрып тұрған кезде есіңізге кемпір қосақтың түстерін еске алсаңыз, жаныңыз тынышталып, көңіліңіз көтеріп, өте жақсы әсер аласыз. Бүгін ерекше табиғат құбылысының бірі кемпір қосақ жайлы жан-жақты ақпарат алдық деп ойлаймын. Дұрыс айтасың, Ая. Әлемде талай қызық бар. Ал табиғат әлемі тіптен таңғажайыпқа толы. Достар, келесі хабарымызды асыға күтесіңдер деген сенімдемін. Ал әзірге қош сау болыңдар.